мемлекет басшысы Қашмы жомарт тоқаев өз жолдауында бірлік ынтымаққа апарар жол екенін атап өтті 30 жыл ішінде еліміз ынтымағы жарасқан мемлекеттің нышанына алды. Олтаралық қарым қатынасты нығайту саясатымыздың негізгі бағыты ізгілік пен татулықты ту еткен асыл дінімізде бұл бақытты толық қолдайды дініміз бұл бейбітшілікті насихаттайтын дін болғандықтан ә, жалпы адамзаттың ұлтына тіліне дініне қарамастан абай атамыз айтып кеткендей адамзаттың ба, барлығын сүй бауырым деп дегендей осы қағиданы ұстануға шақырады сондықтан бұл ел, ә, президентіміздің бұл жолдауы ә, бүкіл халыққа ә, бағытталған ә, бағыт бағдар одан кейін жаңа айтқандай халықтың ә, осындай ынтымақта бірлікте өмір сүруіне бірден бір септігін тигізеді деп ойлаймын